Саламатсыңар ма балалар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз фигуралардың теңдігі. Ал енді біз қандай фигураларды тең фигуралар деп айта аламыз? Ол үшін біз мынадай бір екі кесіндіні алайық. AV және CD деген кесінділер. Бұл екі кесіндінің біз бір-біріне тең екенін білу үшін ол екеуін бір-біріне біз беттестіруіміз керек екен. Ал енді осы CD кесіндісін мен алып барып осы AV-ның үстіне беттестіріп қойып көрейін. Міне қараймыз, яғни A нүктесі ол, C нүктесі A нүктесінің үстіне, V нүктесі ол D нүктесінің үстіне түсті. Яғни сәйкес нүктелері бір-бірімен беттесетін болса, бұндай фигураларды біз тең фигуралар деп атаймыз. Анықтамасын жазып қояйық. Сәйкес нүктелері беттесетін фигуралар тең фигуралар деп аталады. Сонда біздегі мұндағы AV мен CD-ны бір-біріне беттестірген кезде C нүктесі A нүктесі мен D нүктесі V нүктесімен беттескендіктен бұл екі кесіндіні тең деп айтуымызға болады. AV тең болады деген CD-ға. Енді мынадай көп бұрышты алып қарастырайық. Бұл екі көп бұрыштың бір-біріне тең-тең емес екенін, бұларды бір-біріне беттестіру арқылы қарауымызға болады екен. Ол үшін мен мына фигураны AVS үш бұрышының үстіне апарып қоюым керек. Сол кезде егер олардың сәйкес нүктелері, сәйкес қабырғалары және сәйкес бұрыштары бір-бірімен беттесіп тұрса, мынау сияқты, мысалы A E нүктесі A нүктесімен, F нүктесі V нүктесімен, D нүктесі S нүктесімен беттесіп, және AV қабырғасы EF қабырғасымен, VS қабырғасы FD қабырғасымен, AS қабырғасы ED қабырғаларымен беттесетін болса, және ішіндегі бұрыштар да өзара тең екені көрініп тұр, бұндай жағдайда біз бұл 2-3 бұрышты өзара тең деп айтады екенбіз. Яғни AVS 3 бұрышы 3 бұрыш AVS тең екен бізде 3 бұрыш EFD-ға. Яғни көп бұрыштарда олардың қабырғалары өзара тең болу керек екен. Бізде AV қабырғасына тең болды EF қабырғасы. Ал VS қабырғасына тең болды бізде FD қабырғасы. Және AS қабырғасына тең болды біздегі ED қабырғалары тең болса. Және әр бір бұрыш өзара тең болатын болса, бұрыш A тең екен біздегі бұрыш E-ге, және бұрыш V тең екен бұрыш F-ге, бұрыш S тең екен бұрыш D-ға. Бұрыш S тең бұрыш D-ға. Ондай жағдайда біз мына 2-3 бұрышты бір-біріне тең деп айталады екенбіз. Яғни мына екі фигура өзара тең деген сөз. Келесі бұрыштардың теңдігіне қатысты анықтама. Егер берілген бұрыштардың градустық өлшемдері тең болса, онда бұрыштар тең бұрыштар деп аталады. Мысал ретінде мына бір екі бұрышты қараймыз. Біреуі A бұрышы, біреуі V бұрышы. Егер осы жердегі бұрыш A мен тең болса, бұрыш V градустық өлшемдері тең болатын болса, ондай жағдайда біз ол екі бұрышты тең бұрыштар деп айта алады екенбіз. Ал енді шеңберлердің теңдігіне көшетін болсақ, бізге мынадай бір екі шеңбер берілсін. F шеңбері центрі O нүктесі болатын, және F1 шеңбері центрі O1 нүктесі болатын. Бұл жерде егер шеңберлердің радиустары бір-біріне тең болатын болса, немесе ұзындықтары бір-біріне тең болатын болса, ондай жағдайда біз мына екі шеңберді, яғни F шеңбері мен F1 шеңберін біз тең деп айталады екенбіз. Ал енді тік төрт бұрыштарға көшетін болсақ, егер оны ауызша айтып өте салайық, тік төрт бұрыштардың, яғни екі тік төрт бұрыш берілсе, егер екеуінің ұзындықтары мен ендері бір-біріне тең болса, біз онда ол тік төрт бұрыштарды өзара тең тік төрт бұрыштар деп айтамыз.
Al endi mana birinci және екінші тапсырмаларды маған өз беттерінше орындап жіберсеңдер болады.